Ассаламу алейкум ағайын, мен атым өркен эфирде блогерлер бағдарламасы. Өткенде бір жиын болды, үлкен жиын. Сонда белгілі мемлекет және қоғам қайраткері Мырзатай Жолдасбек сөйлеген. Мен білгенде енді сіздер де біліңіз. Әлемде бес-ақ халық эпос жазған деді. Соның бірі біз екен. Аспанасты елімізде күркірейтін, дүркірейтін Қытайдың өзі эпос жазбаған. Ал кеңестер одағы кезінде солардан тек Қамбар батырды оқытыпты. Себебі ол кедейдің баласы еді. Ал алпамыс, қобыландылар туралы аз айтқызды, олар байдың балалары еді. Таптық електен өтпе дейді. Жалпы бұл жай ақпарат қой, бұны енді қалай қолданым десеңіздер де өз еріктеріңізде. Көрме десе де көрейін деп отырмыз. 40 күнде қалды ма, қалмады ма өзі? Баяғыда баяғы болғанда 1873 жылы Австрия көрмесін Дунай тасып, тырса ғындеті тарап, ақшасы құнсызданып жатқанда да өткізген. Пайда тапқан, пайда келген әлемге. Біздің жағдай онымен салыстыруға келмейді әрине. Басқа талап, басқа заман. Бірақ үнемдеу қашанда міндет. Ахметжан Есімовтың келуімен үлкен қаржы үнемделіп, шығын оңтайланып қапты. Нақтырақ болсақ, көрме құрылысына түскен демеушілік қордың ақшалай көлемі 22,8 миллиард теңге болса, 15,7 миллиард теңгесі тауарлар, қызметтер мен жұмыс түрінде болған. Ал билет сатуы демеушілердің қосқаны бар, экспо брендін пайдаланып, сервисті коммерциялық жолға қою арқылы қазынаға қазірдің өзінде 25 миллиард теңгені қайтаруға дайынбыз дейді. Сосын салынып жатқан отельдің құрылысынан 20 миллиард, ал конгресс орталықтың құрылысынан 9 миллиард теңгеге дейін үнемдеген болып тұр. Экспо дегеніміз болашақтың ісі, келешектің қуаты дейік. Біз енді одан әрі болашаққа көз тастап көрекші. Нидерландыда өткен футурологтардың жиында мынадай болжам жасалыпты. Болжам дегенде енді бәрі шындыққа келіп жатыр ғой. Бірінші, ауыл шаруашылығы. Ет алу үшін төрт түлік малды өсірмейді, бірден етті өсіретін болады. Екінші, үй фирмасы бірден қарапайым пәтердегі асхананың ішіне орналасатын болады. Мысалы, сіз өз асханаңызда осы жексенбіге қызанақтан салат қалаймын деп тапсырыс бересіз. Ақылды пәтердегі фирмаңыз оны өсіріп асханаға тапсырады. Үшінші, ГМО-сыз дақылдың түрі қалмайды. Қазір табиғатта ГМО-сы жоқ жалғыз дақыл тек қарбыздың дәні десе болады. Төртінші, іштен жанатын қозғалтқышы бар көліктер 2025 жылға қарай Швецияда шығарылмайды, ал 2035 жылға қарай Германияда бұдан бас тартады. АқШ-та 2025 жылға қарай барлық көліктер автопилоттармен жабдықталуы тиіс. Бесінші, кәріліктің жаңа межесі. 45 жасқа дейін жас, 64 жасқа дейін ересек жас, 85 жасқа дейін егделу, 85 жастан кейін кәрілік. Кешегі жаңалық, бүгін ескі. Бүгін фантастика дегеніміз ертен шындыққа айналып жатыр. Өз басым ештенеге таң қалғанмын. Ал бұрын батыста ғана болды деген міндетті медициналық сақтандыру жүйесі бізге биыл енеді бұйырса. Ал бұған енді кішкене дайын болу керек. Шеффилдте оқып жүргенде ұлыма тұмау тиіп, дәрігердің көмегіне жүгіндік. Британ дәрігерлік қызметі өте нашар болып шықты. Дәрігерлер кез келген ауруға парацетамол қабылдаңыз деп зарлай береді. Сол Британияға келер алдын ала пәлежелерден сақтандыру полисін алған еді. Ол полистің арқасында қымбат клиниканың қабылдауына тегін түстік және жедел жәрдем де тегін келді. Ал қазір Қазақстанда міндетті әлеуметтік сақтандыруды енгізу жоспарлануда. Барша батыс шығыс өркениетті елдерде міндетті сақтандыру бар. Жоспар бойынша айлық жалақыдан 5% ұстайды, бірақ сол 5% арқасында сіз сапалы медициналық қызметке қол жеткізе аласыз. Менің ойымша бұл үрдіс Қазақстан халқының денсаулықты сақтау мәдениетін ұлғайта түседі. Енді сәл-пәл пәлсапалық толғамнан жіберейік. Әсіресе қазақтар бір сен үшін, бір сен үшін деген сөзді жиі айтады осы. Міндетсінген түріміз бе деп бір ойлағанмын, осы сөздің мәні негізі жан нәрттесім жақсырақ ашыпты. Жек сұрын сөз. Артында міндетсіну тұр. Сен үшін әйелімнен бас тарттым. Сен үшін атанама қарсы шықтым. Сен үшін карьерамды құрбан қылдым. Сен үшін достарымнан қол үздім. Сен үшін өмір сүріп жүрмін деген сөздердің ішін махаббатқа толтырып тұрып айтсаңыз да, сен үшін құрбандыққа бардым, қарымтасын қайтар, ең болмағанда мүсірке деп тұрған сияқты. Осы күнге дейін сен үшін өмір сүрсем бола ма деп сұраған адам көрген жоқпын. Бір адамның өзі ғана қабылдай салған шешімі. Бүркемеленген эгоизм. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз.